Бізде бүгін «Бір мақал, бір бауырсақ» деген айдары. Мен сізге мақал айтамын, сосын жалғастыруыңыз керек. Ағасы бар, жағасы бар. Інісі бар, сіңлісі бар. Дұрыс, иә, бауырсақ ала қойыңыз. Мен сізге мақал айтамын, сосын жалғастыруыңыз керек. Оқу — білім бұлағы. Дұрыс, иә, осы, бауырсақ ала қойыңыз. Қыз өссе — елдің көркі. Гүл өссе — жердің. Иә, дұрыс, бауырсақ ала қойыңыз. Туған жерде жер болмас. Туған жерде жер болмас, туған елде ел болмас болу керек та. Дұрыс, міне. Рахмет, рахмет. Еңбек етсең ерінбей, Тояды қарын тілінбей. Қасапшының үйінде қайрақ тұрар. Қас батырдың үйінде байрақ тұрар. Отан. Отан. Дұрыс, ала ғой. Еңбек етсең ерінбей. Тояды қарның тіленбей. Дұрыс, ала қойыңдар. Еңбектің наны тәтті. Жалқаудың жаны тәтті. Дұрыс, ала қойыңыз. Рахмет. Тіл мәртебесі. Ел мәртебесі. Дұрыс, ала ғой. Дос жылатып айтар. Дұшпан күлдіріп айтар. Дұрыс.